Kılan yol var. Mına жерде көрінетін шығар. Қали мына қай. Бағана анама айтамын қылады. Дегенде мына тоғай болған, мына жер су болған, содан ішіп келеді екен. Кезінде бір адамдар соны ізге түсіп келіп, осы бұлақ тапқан дейді да. Бұлақ тапқан. О баста бұлақ тапқан. О баста осы бұлақ тапқан, содан осы жерді қоныс қылған. Суы тұщы болған. Осы жерде мал бағып, қоныс қылып, осы жерде жаңағы сарғасқа бар отырған, балық ағайындар отырған. Шөмекейдің, иә. Сөйтіп осы жерді қоныс қылған негізі. Осы енді сөкті деген жердің осы қалқы. Бұлағы осы ара, бұлағы бұлақ тап мұны ар жағын жағы. Бұлақ мұны трактор тұрғанның бер жағы мұны осы қорғанның түбі бұлақ болған. Ғани ар жағын түсіреді тракторын. Бұлақтың орны осы. Тап мұна бұлақтың орны болған. Бұлай төмен қарай аққан ғой. Бұлай қарай тауға қарай аққан ғой. Осы жерде бір не бар еді, тал бар еді, есімде қалған. Тал бар еді, иә. Ана жерде бір труба бар еді. Бірақ суын мен көргенім жоқ, суы жоқ еді өзі. Жаңа шаруа бұның аты, қазіргі аты. Бірақ сөкітті ауыл сайын. Ата-бабаңыздың су алған жері міне тап осы жер. Тұщы суды осылардан алып Сорбұлаққа бар. Барып жатқан мал жатқан. Қазір Сорбұлақта да көреміз, барамыз десеңіз, ата-бабаңыз жердің басқа жерін. Малын жайған жерін. Малын жайған жерін зират қойыңыз. Асуарға неғan жерін нана өтелейді. Нана өтелейді. Ай, намақ сүйді бізге төлейді шығарсы. Ал онда болса кеп. Соны түсіріп, ана бір тасты алып тастайын алдында. Сосын ар жағында ғана тас өте көмескі екен ар жағы. Ана бір тасты алып тастайын да ойбай ай. Ой қойын. Мынаның бүйіріндегісі көрінбейді ау, көрінбейді. Сонда да түсіріп бастады. Bütün adam bildirdi azaldı. Ya. Şu bir gün Ona baltar жазған. Енді мына негізгі жазу мына тұр ғой мына. Ана машинаның сурет сияқты былай тұр ғой былай. Sonradan var süyegi şıkkanda adamlar. Енді кім біледі сіздің ата-бабаңыздың осы қорымда екен, ана қорымда екен. Мен негізі осы ана қорымда болу керек менің пікірімше. Ана 20-шы жылға, 15-ші жылға бар да өзі. Кейін 47-ші жылға шығыватыр бағана. Сояғында болуы мүмкін. Егерде енді шапқышық болайын. Бұлақтың Бағана телефонға жиналды. Қане жүр? Алды ма? Айналдырып тұрды. Енді біріне осы қорында болуы мүмкін бабаңыз. Себебі 1920 жылғы 15-ші жылғы адамдардың несі бар да бізде. Осы қорында болуы мүмкін енді ол. Хидраның жазуымен 20-шы жылдың ешкі ғой. 15-14 жылғылар осы жерде. Жаңағы тастарды ғани жаймен батып түсіріп не қылып жатып бердім. Ғани, от. Orsalap bildirme. Bugün mazası.
Şeyini bırak, keyin şapkan Артынан езген ба, білмеймін. Кейіннен шапқан ба деп ойлап тұрмын. Кәдімгі алфавит қой. Алфавит қой жүмене. Полный тастың бетін түсіріп ала берген. Иә. Кейін үлкейтіп алады өзі. Мына бер жағындағы мына әріптерді осыны арабша сөзіне. Аяқтарды ал енді. Иә. Осы мынау менің көктастың жатқан жері екен. Sen adresfonda o sıradan aldın mı bunları? Evet. Nasıl yazıp çık? Öz toprağınızı saldınız mı? Ananın basından da aldın toprakta. Бағана топырақтан қалған жоқ, шашатын осы жерге. Anan bağına Анеқа не қылдыңыз ба? Yok, bırak da şaştı. Bölüp şaştı değil. bölüp şaştı. Şaşı керек болса түсіріп аласың. Anana bağına şaşıp götürün bana ne kalgan. Топырақ алдың ба? Toprak aldım ben iki. Аяқты қане. Bismillah. Bismillah. Hacımın toprağı gidip. Hacımın toprağını alıp geldim neden? Kızılorda'dan. Kempir'in toprağı o. O toprağından şaştım. Anamın basına da şaştım bağına. Bunlara da bağına şaştım. Kömür falan taslarında. Bu sözde de yazıp oturamıyorsa? Иә. Lan kusura bakmadan keyin bizni ko'tarib sendir de kelib turibdir. Bizning qasımızda осы mı? Jigitlar Konak sıymaydı. Ойбай, камераға қалай сәмдің енеген бір сол жақты қылдыңыздар сізде. Иә. Текстеліп кеткен. Осы жерде көктас бар еді. Көктас, ә? 20-ші жылғы да. Қатарда осы алдымызда қазір соны да түсірейік. 20-ші жылда бұл бағана осы. Мынағында басқа жазу жоқ. Балқы деген жазуы бар бағана біреуін тапты. Мына қатарда ғой. Yalnız süre verme, osmuzdan жүрген жігіттердің бәрін сұрайын анайын. мейлі. Иә, мына Абдрахманды бәрін де мінеке мынау. Рахмет бәрін осы жігіттердің. Азаматтардың, иә. Ананы көрейік. Bulayından üstü kömür kuladı ustası. Иә. Жығылса көміледі. Бұлай тұрғасын, тоқтағаным. Тастың бетіне қашап жазған оны. Bak әжемнің әкем Самарқаннан алдырдым, көктас, Самарқанның көктасын қойдырдым. Бұнда ол Самарқандтікі емес, анандай Андай тас. Местный тас. Иә, бұл Местный тасқа жазылды. Известняк қой мынау. Ал, былай қарайсың. Ақ тастардың үшеуін. Алдында бөлінсе болды, қабылат құлаған. Бұл әрі неде бар ғой? Мынандай болатын, мына жерлерде неужели бейт жоқ, мынандай болатын. Бұл мүмкін емес болсын, бәрі бейттер ма, көмпештердің бар. Ya bir belgi koy yani orada. Келіс өрлеп жүр ана. 3-ші жылғы деп оқыдық. Мынаны да түсіремін, мына жазуын. Не барлық. Физра жылы дейді. 1300 bir böyle geçti. 20-ші жылға тура келген осы. Бұны 1211 деп. Бір нетіп жүр? Физрада. Шифрдың несі бар? Иә, 1211 деп
Неге жоқ сол ерек, ә? Иә, бағана есептендір ғой, бас. Ана ұру. 1211. 1339 есептедік. Иә, мына яғында Мынаны 1311 деп есептедік. мына яқты көрей керек. Жазу бар екен. Иә. Осылайынан жазып алған дұрыс, осылайынан түсіріп алған дұрыс қой. Тимей-ақ қояйық, өзің жатқан жерде жатсын. Жақындап сосын жазуды артынан алға қарай. Жазу бар екен. Жалғасы бар. Ананың басы бар екен ғой. Осындай тастар қалды да көп қой. Самарқаннан осындай тас қылып әкеледі ғой оны да. Иә. Жіңішке түйенің екі қабатына байлауға ыңғайлы. Осы мрамор ғой, мынау таза мрамор. Қазіргідегі қылып үлкен қылып әкеле алмайды ғой. Әкеле алмайды ғой, ол қаяқтан. Мына жалғасы екен ғой, мына Жалғасы ясында. Мынаны кім ғани? Мына жүргізілерін жақындатып. Мына бетінен болай қарап. Онда болса сәл көтеріп бақтыр. Қаралғыша. Дайынбайжы. Кешесін арықтыр. Қорттың қаштырды. Мазалағанда. Әне. Ар жағын көтеріңкіреп қойыңыз шаман. Арық шетін. Әне. Енді келді ма? Келді. Міне кейінсін. Ал болды. Общий көлемінде ала бер. Ана яғында бір ол бар. Жатыр ғой. Перемешкі сияқты, нені? Иә. Терезеге Терезенің перемешкі Бәрі сияқты. осындай формалары. Ол ана қырында қырында қылып әкеледі ғой жеңіл қылып. қырында да солай. Ол бір тас әкелмейді, қанша тас әкеледі кейбір. Бір тат. Бар, көз жаздырып әкеледі ғой. Мынаны да түсіріп жібер бала. Көміліп қалмаса енді ол жердің астында қалмаса, бетінде осы көрініп жатқан ештеңе жағында. Бейт қой, бейт. Бейт қой, мынау да бейт міне мынау осы. Иттің үстінде жүрміз ғой бәрі. Мынау жерге менің жазған жазуыма дейін бейт қой. Жартысы жоған. Оқиялатын осымен де шығарады ғой. Осыны шығата болды ғой кетті. Бұда да бір талай сөз бар шығар мынада? Бар ғой ананың әр әрпін. Оқиды ғой, оқитын кісілер, молда кісілер. Анау алдындағы әріпті ыр деді. Ар жағындағысын ыр, с, н деді. Уже ыр, сен болып не қылды. Астында арабша өзі екі түрлі, үш түрлі бір шарп қосылып бір мағына береді. Соны, мынаның өзі екі әріптің біреуі. Мынау біреу Б қылы болады да, мына яғы мынада жалғыз таяқшы сабылы. Екі-үш әріпте кейде бір әріптің несін береді ғой. Жаңағы жерде бұлақта айтып қой. Кейін барып басқа қайта балқын кеп тастан ғой бұлақ. Сосын барып, осындай бол, мазарат үш жерден пайда болған. Ол жердегі мазараттар 1783 жылы жаңа бір менің басым сондай. сол кезде бір қырғын болғанда, сол кезде қырылып кетеді да осындай сексеуіл шыққан біздің әжемдер айтып отырады. Осындай қалың сексеуіл, содан кейін сексеуіл өзі шығып алды. Енді осы бір айтайын 100 жылдан кейін бұл жерде мысалы қырылып кетсек кім қалмайды. Бұл мазараттарда жоқ болып кетеді де, үстіне қалып отыр. Әжемнің бейітінің басында осы сексеуіл өтпеген арзан Ақшеңгел бар ғой. Ақшеңгел шыққан. Әкемнің жерленген жері Құлбол Дишан деген үлкен Дишан ата бар. Осы Қызылорданың көп халқы біледі. Сол қазір Салаханның сөзі. Орап барып қалса, Салаханнан жетіп кетсе төгіп түсі кетеді.
бар, салатаңдар. Әжемнің басына осының жерсінен егейін. Алыңқырамадыңыз ба? Арғыдан әкеші, ана арғысы, ана дәнде. Дәнде, мынадан да алдың ба? Арғысынан алдыңыз ба? Дәні тұр ғой. Мына дәнінен, мынадан алдың. Арғыныкі. Иә. Бұл кезде адамдар болмағанда бұл жерде қырым болып кеткеннен кейін. Мынау енді адамның арзуасы неғығанда дән жүргенде Осында жерін тастағаны Қарақтың басында бар ма? Білем, дәуде қойдақ па? Соған жақын атақтан әдәрім. Мынандай жағы. Ол бірақ ойып, үйде тастық. Таңбама, елге әйтпейін. Таңба ма? Таңба ол. Таңба ғой. Белгісі ма? Сондай бір нәрсе енді. Ау? жаңағы таңба болған ғой ертеде ұруда. Сондай таңбаны қандай таңбаларыңыз? Бұны жаңағы 6 бұрыш болып жерілген. 6 бұрыш. Осы да бір өзінің таңбасы болды. Aynalarında turp koy aynalarında. Mine sizin babanız tam o şirdi bile tüye baksan. Ana tekstinler sizin babanızın tüyleri gördünüz mü? Ya bir Karadağlar bir hocam. Ya tüye düşürdüler hani. Kaydı. Ağız malda şarmanın yeri var. Ya, solay. O şirde tuzla şuna, tuz da var. Ana varacağınız su ana bu ne? Ana su özü yerden çıkıp atırmıyor. Ya. Bulak bu. Eski bulak. Analar yerden çıkıp atan yok, o yerden kazgan. Bulak var kaka. Bulak yok diyor. Var değil. Hep ne şeyde bu. Yerden bak. Akbarat. Bak ne? Ana bana su ver ki sıvacın katıp da ya sıvacın pekti de. Hani ana kazı koyuyoruz. Kamus tuğu var. Biraz baram. Kamus tuğu vurdu koy. Ana karet tuğu sıvacın.
Mal tutup bitmesini kabinat ıslağına geldi. Ha, şimdi buna mal tüpede. Balon tutup şimdi. Ha, buna bu ko'rib turgan bu buna chiqib. Qanday turishni? Bu betgacha turib buna asosiy. Hani o yerda sizin babanız suv içken olsun. Ayakta gelmez. Ha. Ha? Voy bak, hozir yurib ko'tarilyapti jigitlar. Yurib deb qal. Anam qara. O'g'il bilqiqni olib kelib otadi ekan do'st. Sen yakta aytınca. Nasıl çıktın mı? Oradan yiyor. Bir güzel koyun olsun. Ay buna bulak koy. Hani berge bana ne koş? Kuşak hemen görün. Hadi Ko'tarilyapti. yakında. Burun şeyimi. Men o'zi ko'rgan yo'qman. Yo'q, burun şey atni. Bunu şeye kaçın. Ko'rgan yo'qmi deysiz lan? Yok iş çıkar he. Yirigin atni. Sen çıkmadı oldundan beri. Endi ana skvajinlar to'xtab o'tirgan hozir. Sen kirmikten berikin. Kirmikten var ya. Şöyle desin işi bu bulan. İşim ko'p bo'ladi lan. Kalmasın. Ya işi bu tamam mı? Tamam. Karamolan kudi. Karamolan şimdi bak. Aniyaktan taza tuzlu su bilen bilan aralashtirib içsek bizni Qizilordan suv shag'i. Al endi men qancha bulak ko'rib yurib. Talay men mınday qattiq bulak birinchi ret ko'rdim. Yok burun şey et. Yürek et. Şeye diyor. Turubama. Yok bulak değil miyiz? Bulak yok. Koyma turbayız. Trubay. Oo kaka. Ko'r. Mana turubanın ışığı sıçtı. Turuba koy. He, skvajin mi? Kabulde değil mi? Bilat büyürdü şu. Turba. Turuba var. Aytpese dedim mınday bulak olsa. Kaka. Turuba bolsa skvajina. Skvajina men urgan so'sin töbesindagi trubasini qo'ygan shar bo'ldi. Turba var. Ha, turuba. Bulaq bulaq. Bana su kuruş yok. Yok ya. Şey atni. Cemiyine atni. Olsun bayağı olsa buna bulak. Ben sıkıvaç getirdim. Buna sonda ne yapalım? Boşluk soğuğumdan var endi. Buna o'yanda bulaq degan so'zimiz bu artizan skvajina deymiz. Ha, neyin so'zinde? Qalın söz. Qalın so'zinde. Artizan skvajina degan so'z mana yer beti bular Qirg'iziston turadi bu. Bular yer Qirg'iziston bitib turgan yerda bular olsa sonradan bular suv asfalt turadi. Bulak dalaga chiq. Yereken kaybolan sonra koşulga aytıp жүрген. Kışkırtayım mı? Kışkırtayım. Ben çıkmadım sana. Ya sizi toğaz mı diye? Hiç canım yok. Bildiğin daha hiç canım yok mu diyorsun? Ne büyürük turşu batırı. Ya ana şu bir iyilik var ama. Ana çıktın yok. Götürüp kaçacaksın sonradan oturun. Ana da solgun o sıkmacının kamusu var. Ana közün içinde. Şetle. O yerde kiyin kazılgan. Yeğizli bulak ha. Burungu естественно bulak çıkmagan жерден болса конечно bu. Ya yetişinde bu. Ana aksuda döküştü. Ana oturgan ne? Yanmatıkta geldi. Bu kadar mı onu kolay böyle? Ana, bu kadar mı kolay Toy, buna üstüge gelip atamız koymuş. Sibiğe buna kadar bakara. Davay jetet de ona diye olsa. Bakın mıltık oturuyordu mu? O. Mıltık oturuyordu mu? Maşinenin içinde Jetet değil o ya. yok ciddi. Jetet. Yok, oradan ciddi. Yok mu? Bular akıda olup yürüyün Başka bulmaz. yerde kişi ötüp ne kılıp yürükten? Hiç üstüne yürük yürür.
Yani жаңағы нелер істеп қойса, анауын кетті, анауын кетті. Бауырлап барады, ана ненің бетін, сордың бетімен кетіп барады. Қап-қара болып барады, түгінде. Ол жерге шығып ана Соған қарай Қамысқа кетіп соған бар. Сол жақта бір адам жату керек. Мынада бір адам. Міне осы жерлерде бұзалады. Сорлардан ба? Көреді ғой енді. Тракторда sıkılып Sak edin olasın mı? Osaladan ölgenden keyin mına orunga koydu. Mına tağın ağırlarını tutsun. Onu kayrağa koygan bala günümüz kaydan tutmuş. O düğücünün tuşkanları mazarında var. Kuşmuş dikeyimizden. Bu şişin telefon takas Osalağa kelgen bolsa. Buraga kelmedin, o kelmedin. Bu balanın gözünün жаңағы мама шешесі өліп кеткенде өзінің шешесі бар ғой. Өзінің шешесі. Жетісті шешем деп отыр бұл бала. Сонда ол енді жас қой, әкесі сіздермен қатар болып отыр. Менен бір жас кіші. Қандай ат дейсіз сонда? Ат қандай ат еді? Қасқар. Көк қасқа ат? Қасқат дейді. Көк қасқа. Dönüğünde 5 sıra gün o sırada koştu. Ya kalbi gittiğimiz bu sırada 12 saat. Zeki geliyor. Sonra her yerge koşuldu. Ondan gitkin at çok. Енді Бәйгәті болған екен де осы. ол енді өзіне бәйгеге ат ұстауда бір нәрсе жұғат шығар. Менің әкем өзі айтып отырмын, 47 жасында кетті. Сол кезге дейін біздің үйде 2 бәйгат болды. Оның біреуі көк ат еді, көк ат алдын бермей жүрді бір айтады. Үйде бір үлкен 43 ат қосылған облыстық атқа қосқан жерден патефон бар. Онда да бірінші айналымнан өткен 6 айналым деп алдында хабарлаған, бала 6 айналым деп шықпаған. Сол кезде артынан 7 айналым болған екен, 1 айналым қосқан екен. Оны білмей, қайтадан аттар шауып барып, аттар өтіп кеткен кезде, ана көк атты қайттан қосады. Сол кезде 7 айналымнан 43 атты қуып жеп 7-ші болып келген. Сонда 7-ші үйде әлі патефон тұр сонда. Енді сол ойлаймын енді. Дегенменен қанда қалса, атқа жаңағы нені жүрген Мал жинаған дәулетті адамның баласы байбашша болып өскен шығар. Сосын ат ұстайды да ол. Иә. Kaskı. Көптің қасқасы. Түйесі көп болған дейді ғой. Түйесі көп пе? Ki onday köp değilsin köp değilsin. Енді O бұл сізде yaktan koşup geldi. Иә. Son hükümetin bağlarını baykadı. Bizden Kazakistan 3 yıl, 4 yıl burun Кәмпеске қойшы. Иә. Kambeşli. Иә, иә, дұрыс. Bizim yerde 49 ağaç, 27-28. 29 yılı Adil degen kişi Kambeşli. Buna Şimintay. Ondan başka adamın aman 31'de Kambeşli başladı. Сол кездерде қайттан көшіп кеткен ғой ол кісі. Bu жаққа тізім келген кезде қайтып көшкен ғой. Иә. Бірақ көшкен кезде ол сайт айтуы дейді. Енді тізімге іліп дегенде әжем 2 қызы бар, Қанбибі, Раушан деген. Сонымен Қанбибі, Раушан, сосын Тоқалына, Тоқбике деген Тоқал екен Базарбайдың. Тоқбикеден Тоқбике
сосын орынбасар деген ол болады. Орынбасар кішкентай бөлім, ол енді ол шамасы сояққа барып, сояқтың жетомына өткен кезде орынбасар жоғалып кетеді. Шамасы осы жақтан кеткен кезде құндақта болмас сондай ақ. 25 жылы қайтыс болса, әлі жаңа жүріп жүрген бала ма? Соны 27-28-де Алдаудың уақыты ғой бір. сол тізімге алынған бойда, тізімге алынып деп айтып келеді бір кісілер, енді ол жерде хабар айтқанша, соны естейді де әжем бір түнде жаңағы нелерін тиеп, заттарын үйін тиейін ма, сонымен. Еліме бір айын дейді да, ағайын тума бар. Айтып отқан кім ғой? Не деп айтты? Сорбұлақтың су теріс ағады деген. Кім? Шотан қожаның айтқан. Сен Назарбаевты көрдім деп, сосын халықтың ішінде ол кісі қара нар ұстайтын еді. Қара нарларының, сол қара нарлары Сорбұлақтың суына кірген кезде, Сорбұлақтың суы, бұлақтың суы теріс ағады деген халықтың арасында әңгіме бар еді. Қара нарлар еді. Назарбайдың қара нарлары дейтін еді. Шотан қожаның айтқан. Молда менің әкемнен молда жалдап сол бірге оқыдым деп. Кеше шешем айтып отыр, әжем айтып күліп отыратын еді. Сорбұлақтың суы, Назарбайдың нарлары кірген кезде қар себіп төмен түседі деп, әжем сөйтіп, халық сөйлейтін еді деп, әжемнің құлағында қалған деп сөйтіп. Одан ағым жасатын еді. Кейін ғана суы түйе үскеннен кейін Есі болсын, жүзіп ағылатқан су. Тақтағыс емес. Ол өте бір ат суы үлкен бай болмаған, қара сияқты бай болмаған. Қара деген енді мысалшына, қара дегенімізде енді Қазақстанға... 15-20 қаранар болғанда. 15-20 әркім үйде болған. 15-20 әркім үйде болған. Мұнда 40-50 болғанда. 40-50 түйесі болғанда. Енді 15-16-дағы бала болса, бұл кісі де оның не бар не жоғын білмейді ғой. Бағана енді есіңізге түсті ма? Бағана мұнан келіп айтты. Жібермек қой. Мен білмедім ғой деді. Өтегенін білмеймін де Базарбайды көріп едім деді. Сосын ана Ақбөргенге айтып едім ғой. Сол Базарбай, мен енді жаңылмасам Базарбай деген кісі Сорбұлақта отырды. Түр түсін есіңізге ала аласыз ба? Түрін әлі ұмытқаным жоқ ол үшін. Мынаның нағашысы кімнің? Мына нағашыңыз болады, егем ақсақал. Неңіз бар, жеңіңіз. Ұмытқаным жоқ. Ол кісілер белгілі адамдар. Біздің нағашыларымыз да сол кездерде сол 19-20 жылдарда келген болу керек. Қазақстаннан. Бәрі бір қатар келген осы. Сонда менің шешем ер жетіп келген қыз екен. Сонан біз енді Осараның жергілікті адамымыз. Бұл Сөкіттілік ағайын, өнерде Айдарлы деген ұлық бар, Айдарлы біздің атамекеніміз. Бұлар мәрәкалас, араласып отқан ауыл ғой. Сол біздің нағашы жұрттарымыз осы Сорбұлаққа Сөкіттіге келіп Осарадан әлбеттерден қоныс тұрап, құда түскен ағалары шешемізді алып берген. Енді мен сол шешемнің 3-ші перзентімін. Мен шешем 4-ші жылы туылған адам. 1904 жылы. Сонда менің алдында 2 апам болған. Ол кісілер менің 2 жас үлкен. Екеуі 4 жас үлкен да. Ең тұңғышы мен 27-ші жылғы болсам, менен үлкен апам 25, анау біреуі 23. Я 21-ші, я 20-ші жылдарда мен шаққан болу керек. Енді шамамда 16-17 жас. 17 жас. Иә, ол кезде қызды көп отырғызбайды ғой. 14 жасынан? Иә. Енді менің нағашыларым өзі Тоқал-Сарғасқа. Менің әкем Базарбай Жәнібектермен қоныстас болмаған, Тоқалдармен қоныстас болған. Сен Тоқалдарменен қоныстас болған болса, нәрсе қылатын болса, менің нағашыларымды Үбіс ауылы дейді. Үбіс сен сол Тоқал? Тоқал-Сарғасқаның белгілі ауылдар Үбіс. Сосын менің нағашыларым, өзім туған нағашым Байділлә Тақыш. Байділлә Тақыш Үбіс ауылы десе, көп жерлер біледі.
Бәйділда дейсіз ба? Бәйділердің баласы да бар, немересі. Қаяқта olur? Ол сол мәдениетте ме? Жаңа талап ақыр. Ақырды емес, ағы мәдениетінде. Мәдениет жаңа талап ақыр. Жаңа талап сол менің нағашыларымның өзінің мәканы. Жаңа талап сол біздің Жәрімбет Тоқалдың мәканы ғой. Сен Жәрімбет, мен 43-тен кейін барғаным жоқ нағашы жұрттарыма. Сол кезде барып қайтқанымда ес деген шал бар еді. Ес шал. Сол кезде соның жалғыз баласы ауылнай дейтін. Шаймағанбет. Шаймағанбет. Шаймағанбет сол біздің әкелеріміз ғой енді. Жәрімбеттен тараймыз ғой. Иә, сол Жәрімбет деп айтатын еді. Шаймағанбет ауыл совет еді сол кезде. Оның Шайымбет. Шайымбет дейді. Шайымбет дейді. Халық Шайымбет дейді. Шын аты Шаймағанбет. Ес деген шалды көрді. Естің баласы Шаймағанбет. Менің нағашым бар сол жерде. Бердібек деген баласы бар Шайымбеттің. Енді оның ояқтарын білмеймін. Мен де сол 15-16 жастың кезінде барғанмын ғой. Менің нағашым Бәйділай Махмұт деген бала бар. Махмұт бар, ағамыз түрі. Бар. Оның әйелі қайтыс болған. Сол менің нағашым. Махмұт аға ма? Иә. Махмұт ағаны енді барған сайын сәлем беріп тұрып сөйтіп тұрған кісі. Махмұт ол кісі жаңа талапта. Жаңа талапта. Мақпалкөл дейді ол жаңа талаптың. Бұрынға қазір Мақпалкөл ауылдап қойшы. Бұрын жаңа талап не анда Мақпалкөл деген жерде бір ағаштар болады еді, мектеп болады еді. Сол мектептің директоры как следующий болды. Көп жылға дейін сол мектеп істеді бұл Махмұт. Кейін совхозға зам директор ма, бір нәрсе болып жүрген болу керек. Жалғыз баласы бар шығар. Балдардан қыздары бар. Сарбай қыз еді әйелі. Алдыңғы жылы қайшы болды? Не бір еді ғой? Алдыңғы жылы? Жоқ. 96-ның басында қайшы болды? 96-ның февралында мәзен қайшы болды? 2 жыл болды? 2 жыл болды. Енді менің білетін сол кезде сол. Сол кезде Әбдірашид деген шал бар еді. Әбдірашид шал қайтыс болды. Ағзам деген ағамыз бар. Балдарын білмеймін. Сосын Қожа Ахмет деген кісі бар еді. Шіровой дейтін еді жеңгелері. Тоқал сағасқа бәрі. Әбдірашид әкем 90-ның үстіне шығып кетті. Ол кісі де айтты. Бірақ ол кісі қайда отырып, қайда не қандарын айтқан жоқ. Базарбайды сол ауылда Ахмет, Мәлкайдар, Ахмет деген 3 баласы болған. 3 жөр бала бар. Анау екеуі армияда кетті, Ақсамет ауылда өлді де, Ақсаметтен сол жалғыз бала қалған. Сосын Сарғасқа екі бастан әлде белі боласындар да сен елді Сарғасқадан көп ешкім жоқ. Онша көп емеспіз, бірақ аз емес. Ол сіздерде естіп жүріңіздер, Қызылордада біз Келменбет қой ол кісінің аты. Келменбет, соған Келменбетке Сарғасқа аталып қойдыңыз. Сол Келменбетке мүсін істеттік. Шымкенттен Қуаныш деген скульптор жігіт. Келменбеттің аттың үстінде аттың қамалдан секіріп баратқанындай қылып Сурет дейді енді. Мүмкін ол кезде Елбай деген сияқты отарда отырасын. Бірақ қойғанда айтыпты, Сөгіттінің бұлағының басында үлкен қорым бар, сол үлкен қорымға Самарқандан көктасын түйемен алдыртып, соның басына жазуын жаздыртып сөйтіп қойдым деген. Сосын мен бұл кісіге ешқандай көктас ештеңе дайындатқан жоқпын, басында көктас қылады десін. Соған тауып алам ғой деп, арабша жазуларменен іздедік бағаны, оны ескіріп қалған, беттерінің бәрі жазуы, кейбіреуі анықтау, кейбіреуі анықсыз. Соны кейбіреуі көміліп қалыпты. Шектері бітеп аттан бір екеуін тауып алды. Мүмкін көміліп қалған шығар. Шәкенге барып кейбіреуін оқиын, ескі жазумен жазылған шығар. Осы топырақты бөліп шаштым, мынағанда, анағанда. Сөйтіп ояқтан да мына басынан да 2 жерден топырақ алдым. Сөйтіп әжемнің басына, әкемнің басына апарып соған епті кейдім.
Başka ешқандай тіршілігіміз жоқ. 2 машинамен жаныма жолдастарым еріп келді. Өзі ермекбаймен 7 адам келдік. 2 машинамен келді. Жақсы, өте жақсы келдік. Сосын мына жағдайды естіп, сіздер осы намазда да келсін, сол намаздан кейін отырсын, әңгімелерін естейік. Осы ақсақалдардың не білетінін білейік. Жаңағында әкем біраз әңгімені айтты, Базарбайдың осы Тобылақта отырғанын мен енді. Енді ол кісінің бәйге атты қосты дегенді естіген жоқпын, білмеймін. Енді өз әкем қосты, 2 бәйге аты бар еді өз әкемнің. Көк аты бар еді, көк аты өте ауылдың анамына бәйгісінің бәрін алып жүрді. Мен бала кезімде 6 жасымда көкем қайтыс болған кезде сол кезде үйде еді ол көк ат. Ол көк атты көрдім. Базарбайдың ертең құда қалса, осы әңгімені сол ақырға бар да шотанға жолап сұрап көремін. Ол кісі білу керек, баланың есінде қалады. Ол бала кезінде ұмытылмады ғой. Ұмытылмайды. Жарымбет сарғасқа болғанымен жарымбеттермен қоныстасып болмаған. Жарымбеттер соған аяқта әрі қарай Қарағұмға қарай кіріп, сол жаңағы менің әкем Тоқал сарғасқалармен бірге көшіп жүрді. Тоқал сарғасқалармен көшіп, Тоқал сарғасқалармен қоныстасып болған екен көп. Онша Әбдірашит әкем көп айтатын еді. Ол кісі де Базарбайды көрдім деп отыратын еді. 90-ға келіп қайтыс болды ол кісі. Осыдан енді 7-8 жыл бұрын, 10 шақты жыл бұрын бар. Енді осы әт арбаны іздеу, дәстүрге айналған біздің ауылдан 4-5 жылдың көлемінде болды. Шынын айтқанда оған қалтамызда партбилетіміз салып жүріп, онша оған мән бермеді. Сосын жаңа айттым, осы арада 95 жылы Жарымбет, Сарғасқа Жарымбетке орында қойып қойдық. Енді жан-жағына тротуар істеп не қойып, Қызылорда қаланың ішінен әкім бір орын берді. Анау Жезқазған Шымкенттен кіретін тесік бар. Пойыздың астынан өтіп кіретін жол. Сол жолдың оң жағында бақ бар еді, сол бақтың ішін дайындап тұғырын қойып қойды. Енді ана мүсілім қалып, сосын ашып болған. Енді жағдайлар жасап жатырмыз, сосын енді ойланып, енді жолды мына жақтан Ақтырдан сызып берді, авангард арқылы, Үшқұдық арқылы келетін жолды. Сөйтіп әр нені сыздық енді, осы қалай жетеміз, қалай келеміз деп. Сонымен Шайымбет ақсақалды жаңа айтып отырсыздар, осы Шайымбет ақсақалдың Бердібек деген. Жазғаннан кейін аятқа жазуға шамасы емес, ол кісінің атын қалай деп жазуы керек. Шын айтқанда бәрін оқи алмады. Кейбіреулер тіпті өшіріп, іздері ғана қалған. 23 қандай жаты содан бері. Сен өзі Қызылорданың басындасың ба? Қызылорда қаласының өзіндемін. Сорлақтың ар жағында отырсың ба? 60 жыл көрген. Ар жағында қолым бар, сорлақтың ар жағында. 60 жыл біз жаздың күні Қызылордаға көшіп келдік. Сол Қызылордада, сол Қызылордадамыз. Сорлақтың ар жағында да қолым бар. Құлыс кете. Құлыс кете, шешесі құлыс кете. Білім керек қой. Сақтаған деген баласы бар еді. Менің Базарбай Қай көшеде тұрайын? Гагаринде, Пионер көшесінде. 38-ші үй. Қасында магазин бар мына бет. Пошта магазин. Соның бірінші магазиннен кейінгі бірінші үй сол менің қайын атам еді. Жау. Орекеңнің атасы не? Қай Орекең? Бізде Орекең. Әлі кетсін дегеніз. Магазиннен келген үй оң жағында. Махамбет ағым қатырады. Маған бұрылмаймын ғой. Ай, оған сөйлегенім. Мына бақытжанға ауыз тигіздіңдер ме қазір? Ажақай. Жоқ, ауыз тигізсің. Оны атып берді деп отыр. Тұқымы былтырғы анау кімдер